Қайырлы күн, 9-шы сынып оқушылары, сіздермен бірге мұғалім каналы. Оқушылар, біз бүгін 9-шы сыныптың қазақ тілі пәнінен бірінші 90-ға арналған 90-лық жиынтық бағалы тапсырмаларын орындаймыз. Ең бірінші каналға жазылып, лайк басып, видеоның соңына дейін көріңіздер. Бірінші тапсырма: сөйлемдерді аяқтаңыз дейді. Өз мәтініңіз бойынша, жұбыңыздың мәтіні бойынша түсінгеніңізді жүйелеп, сөйлемдерді аяқтаңыз. Бірінші сұрақ: орыс ғалымы Межушев жаһандану әлемдік қауымдастықтағы ұлттық мемлекеттер мен аймақтардың бір-біріне өзара тәуелділігінің артуы, олардың жалпыға ортақ экономикалық, саяси және мәдени ережелері бар бір жүйеге бірте-бірте тартылуы, интеграциялану деп атап көрсетеді. Екінші сұрақ: жаһандануды былай сипаттауға болады. Бір ел мен екінші елдің арасындағы кедергілер азаяды. Кең көлемде қауымдасудың мәні мен мағынасы артады. Ақпараттар беру ісі жеңілдейді, қаржылық, ақпараттық салаларды біртұтас кеңістік жүйесі қалыптасады. Үшінші сұрақ: жаһанданудың басты мақсаты дамудың біркелкілігіне жету. Мысалы, бір елде жаңғыртылған іс екінші елде артта қалып қоюы жан-жақты тиімсіз. Төртінші: 21 ғасырдың басында шынайы кілтті жаһандану білім саласына келді. Соның арқасында әлемдік экономиканың интеграциялануы, жаңа ақпараттың, технологиялардың пайда болуы, оны пайдалану өрісінің кеңейгені белгілі. Бесінші сұрақ: жаһандану жағдайында ұлттық білім беру жүйелерінің дамуы және интеграциялануы. Білім берудің жаңа үлгісінде іскерлік сипат байқалып, өз бетінше үздіксіз білім алуға ұмтылуды қалыптастыру және шығармашылық қабілетін даму. Екінші бөлім оқылым бөлімі. Бұл жерде бізде тапсырма берілген. Мәтінді мұқият оқыңыз. Шешен сөзі қазақ тілінде өте ертеден қолданылып келеді. Бұл сөздің мағынасы алдында шешіліп сөйлейтін, түйінді мәселелерді шешіп сөйлейтін, данышпан, ақылгөй, дана деген ұғымдармен өзектес. Кез келген адам шешен бола ма? Осы сұрақтың төңірегінде таласты пікірлер бар. Біреу ол Алланың берген сыйы, таланты жаратылысынан болады десе, екіншілері шешенге қажетті қасиеттерді дамытумен, тәрбиемен, көп оқумен жетуге болады дейді. Бұл бүгінгі күннің таласы емес, шешендік өнер тарихында үнемі туып отырған сұрақ. Оқушылар осы мәтінді мұқият оқып шығамыз, өйткені келесі сұрақтар осы мәтін бойынша беріледі. Бірінші тапсырма дейді. Мәтіннен үзінді. Түсіндірме күнделік. Сөйлесуге дайындық шешенің өз қызметіндегі өте маңызды, өте жауапты ісі десек, шешенің өз білімін көтеруі дайындығы маңызды рөл атқарады. Екінші, түйін дейді. Өзінің білімін көтеру дегеніміз жаңа біліммен толықтыру, ғылым мен техника жайында толымды мәліметтер жинау, газет, журнал, радио, телеарна, хабарламалар алып отыру, көркем әдебиетті және ғылыми кітаптарды көп оқу болып табылады. Оқушы пікірі: сөйлеушіге психологиялық дайындық керек және өзінің ойын жаңа біліммен толықтырып отыруы керек. Екінші тапсырма: шешендік сөздің тілдік ерекшелігін талдаңыз дейді. Қаз дауысты Қазыбек бидің қалмаққа елшілікке барған сапарында тепсініп айтқан сөзі: сен қатты болсаң, темірдей ақ шығарсың. Мен көрікпін, ерткелі келгенмін. Сен жүйрік болсаң, жердегі аңдай шығарсың. Мен құмай алғалы келгенмін. Сен қабылан болсан, мен арыстанмын, алысқа келген, жау тілегіңе жасын береді деген, мен танытқалы келгенмін дейді. Бұл жерде мәтіннен мысал және тілдік ерекшелігін жазамыз. Сен қатты болсаң, темірдей ақ шығарсың дейді. Бұл жерде астарлап айту, одан кейін мен көрікпін, ерткелі келгенмін, сен жүйрік болсын, жердегі аңдай шығарсың дейді. Бұл жерде темірде аңдай деген теңеу. Мен арыстанмын, мен көрікпін, бұл метафора.
мен деген сөз бірнеше қайталанған, бұл анафораға жатады. Так, бізде жазылым бөлімі. Екі тапсырманың бірін орындаңдар дейді. Бірінші тапсырма: бабалар салған сара жол тақырыбында эссе құрылымы мен даму желісін сақтап, көтерілген мәселе бойынша екі жақты пікірді немесе жағдайды талқылап, біреуіне таңдау жасап, өз ойыңызды дәлелдеп аргументативті эссе жазыңыз. Сөз саны 100-120. Эссе жазу барысында тілдік бірліктерді орфографиялық нормаға сай жазыңыз дейді. Екінші тапсырма: Маралтай Райымбекұлының «Мәңгілік ел» өлеңдегі өздеріне ұнаған тармақты тақырып етіп алып, шығармашылық жұмыс жазыңдар. Өлең, эссе немесе шығарма. Шығармашылық жұмыс жазу барысында тілдік бірліктерді орфографиялық нормаға сай жазыңыз дейді. Бұл жерде мен екі тапсырманың бірін, яғни екінші тапсырманы алдым. Бұл Маралтай Райымбекұлының «Мәңгілік ел» өлеңі. Мәңгілік ел арманымның асқары, мәңгілік ел бақытымның бастауы, мәңгілік ел тарихымның дастаны, мәңгілік ел нұрлы жолға бастады. Мәңгілік ел менің аппақ мұратым, болашаққа нұрын шашып тұратын, мәңгілік ел нұрлы жолы қазақтың, бар әлемге мойындатар қуатын. Мәңгілік ел шежіресі даламның, мәңгілік ел ақ тілеуі анамның, мәңгілік ел мәңгілікке аманат, мәңгілік ел нұрлы жолы бабамның. Мәңгілік ел бейбіт өмір әуені, мәңгілік ел ең адамдай әдемі, мәңгілік ел тәуелсіздік тірегі, мәңгілік ел бүкіл халық тілегі дейді. Осымен біздің 9-шы сыныптың қазақ тілі пәнінен 1-ші тоқсанға арналған 90-лық жиынтық тапсырмалары аяқталды. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Каналға жазылуды ұмытпаймыз. Сабақтарыңызға сәттілік.